Қаржы полициясы өз араларынан да парақорларды анықтады. Бұл тек биылғы жылдың жалғыз фактісі. Өткен жылы бұл көрсеткіштің саны 3-ке жеткен еді. Олардың барлығы қызметтен шеттетілумен қатар сотқа да тартылды. Қаладағы қаржылық жымқыруларды тізіп берген департамент жетекшісі жалған қаржы полициясының тапқан табысына тоқталды. И отношение полицейских недавно задержан Бекжанов. Өзін қаржы полициясының өкілі ретінде таныстырып келген алаяқ Бекжанов қала тұрғындарынан 30 миллион теңгеге тарта қаражат бопсалаған. Мемлекеттік қызметкерлердің жекелеген шаруаларын бітіріп берем деп ақша алып келген. Жақында ғана паралу фактісі бойынша кабинетінде құрықталған мемлекеттік сервис және технология колледжінің директоры Маран Тақабаевқа тағы бір айып тағылды. Ол жұмыс жасамайтын азаматтардың шотына жалақы ретінде ақша аудару арқылы мемлекет қаржысын ұзақ уақыт қымқырып келген анықталды. Тақабаевқа қатысты біз қылмыстық соғылған болатынбыз, өйткені ол сонда жеке кәсіпкерге заңсыз қызметін араласып ақша босылу фактілері анықталған болатын, және онымен қоса біз осы колледжде жалған адамдарға ақша аударумен оның ақша ұрлағанын анықтаған болатынбыз. Кеше есептеу аяқталды, сараптама қорытындысы келіп түсті. 3 миллион 94 мыңға 5 адамға заңсыз ақша аударып отырған Тақабаев. Ал колледж студенттердің уақытлы шәкіртақы алмағандарына бірнеше айдың жүзі болды. Оған да осы директор себеп. Студенттердің стипендиясына деп бөлінген ақшаның 8 миллионын оқу орнының бас есепшісі экс-директордың бұйрығымен жарық пен судың қарызына аударып жіберген. Ал мынау қалалық салық басқармасы жетекшісінің орынбасары Бағдат Әжінұровты құрықтау операциясы. Ол ірі кәсіпкерлерге салықтан жалтарудың құжаттарын ұсынып, осы қызмет үшін 26 миллион теңге алған. Еще один пакет, полиэтилен пакет. В нем также расположен денежные средства, номинал по 10 тысяч тенге, количество 10 пачек. Қызметін асыра пайдаланып, пәрі дегенде еш нәрседен тайсалмайтындардың бірі жол полициялары. Көлеңкелеспен құрықталған екі жол полициясы сақтандыру дүңгіршегін ашып, шындығында сенімхаттарды кезексіз тіркеу үшін әр жүргізушіден 2500 теңгеден алып отырған. Білім, денсаулық сақтау және салық департаментінің қызметкерлері үшін паралу үйреншікті жағдайға айналған. Биылғы 9 ай көлемінде бұлай тізбектеліп кете беретін оқиғалардың саны 115-ке жетеді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 11 қылмыстық оқиғаға артық. Әмір Болат Құсайынұлы, Тоқмолда Құсайынов, Алматы телеарнасы.